Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданы Ақкемер жалпы білім беретін орта мектебі Бержанова Нұршат Хамитжановна, бастауыш сынып пәнім мұғалімі. Пән атауы қазақ тілі 4-ші сынып, бөлім атауы ғаршқа саяхат, сабақтың тақырыбы етістіктің шақтары ғарыш дегеніміз не? Сабаққа негізделген оқу мақсаты етістікті тиісті шақта өткен шақ, келер шақ, осы шақ, қолдану, бағалау критерийі, тыңдалған мәтін бойынша тірек сөздерді белгілейді, етістіктің шақтарын анықтайды. Оқушылар, сіздер қазақ тіліндегі сөз таптарымен таныссыздар. Соның ішінде зат есім, сан есім, сын есім, етістік туралы білімдеріңіз бар. Ендеше, сәйкестендіру тесті арқылы өткенді еске түсіріп көрейік. Негізгі сын есім. А жауабы – таза, Ә жауабы – ақылды, Б жауабы – қара, В жауабы – ойлы. Ойланып көр. Өз жауабыңды тексер. Дұрыс. А жауабы – таза. Келесі сұрақ. Туынды сын есім. Ә жауабы – ақылды, Б жауабы – қара, В жауабы – ойлы. Ойланып көр. Ал ендеше өз жауабыңды тексер. Өте дұрыс, Ә жауабы – ақылды. Келесі сұрақ. Туынды зат есім. А жауабы – бұл жерге оны көмбе, Б жауабы – жақын қалды көмбе. Ойланып көр. Ал ендеше өз жауабыңды тексер. Дұрыс айтасың. Көмбе бұл туынды зат есім. Көм етістік, бе жұрнағы арқылы зат есім туындап тұр. Көмбе. Туынды етістік. Бұл жерге оны көмбе. Жарайсыздар оқушылар. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз етістіктің шақтары ғарыш дегеніміз не? Негізгі тақырыбымызға оралайық. Мұқият тыңда, мәтіннің негізгі тұстарын белгіле. Ғарыш дегеніміз не? Ғарыш кеңістігінде шек жоқ. Оның кеңістігі соншалық аспан денелерінің бір-бірінен қашықтығын жердегі өлшеммен айталық километрмен өлшеу мүмкін емес. Жарық секундына 300 мың километр жылдамдықпен таралады. Ол жерге айдан 1,13 секундта, күннен 8 минуттан сәл астам уақытта жетеді. Бізден ең жақын жұлдызға дейінгі аралықты жарық 4 жылда жүріп өтеді. Құрамына күн жүйесі кіретін әлемнің шағын ғана бөлігі ғаламның бір шетінен екінші шетіне жарық 100 мың жылда әрең жетеді. Ғарышқа жұлдыздық жүйелер, бүкіл ғалам, олардың аралығындағы әлемдік бос кеңістіктер, әлемнің түкпір-түкпірінен тасқындап таралатын түрлі сәулелер жатады. Жерді қоршаған дүние ғалам немесе ғарыш деп аталады. Ғалам энциклопедиясы. Мәтінмен жұмыс. Мәтіннен белгіленген тірек сөздерді пайдаланып, мәтіннің мазмұнын айт. Тірек сөз – секунд, ғарыш кеңістігі, аспан денелері, километр, өлшеу, 300 мың километр, жүріп өтеді, күн жүйесі, әлем кеңістігі, бүкіл ғалам, ғарыш. Тағы да басқа тірек сөздерді жазуға болады. Келесі тапсырма. Мәтіндегі етістіктерінің қай мезгілде болған әрекетті білдіріп тұрғанын айт. Сандықтарға орналастыр. Қазір болып жатыр, бұрын болған, алдағы уақытта болады. Таралады, жетеді, жатады. Таралады, алдағы уақытта болады. Жетеді, алдағы уақытта болады.
жатады, алдағы уақытта болады. Өте жақсы. Таралды. Дұрыс айтасың, бұрын болған. Жетті. Жарайсың, бұрын болған. Жатты. Әрине дұрыс, бұрын болған. Етістік іс-әрекеттің жүзеге асу мезгілін, уақытын білдіреді. Соған орай етістіктің үш шағы болады. Осы шақ, өткен шақ, келер шақ. Ендеше бейне материалға назар аударыңыз. Ай мектеп. Алан аға, сіз ылғи осы дәптерге не жазып отырасыз? Болма? Бұл күнделік. Қойыңызшы, күнделік ондай болмайды. Міне, мынадай болады. Я, ол оқушы күнделігі, онда сабақ кестесі, үй тапсырмасы, алған бағалар жазылады. Мынау да күнделік. Мұнда адам өзі істеген ісіне есеп береді. Алдағы ісін жоспарлайды. Ол не үшін керек? Біріншіден, өзіңді тәрбиелеуге, екіншіден, уақытты тиімді пайдалануға, үшіншіден, жазып үйренуге. Сонда қалай? Қара, мен саған түсіндірейін. Күнделікті әркім әртүрлі жазады. Мен мынадай кестеге үш шаққа бөліп жазғанды ұнатам. Үш шаққа? Шақ – уақыт деген сөз. Адам әрекеті істеген уақытына сәйкес үш шақта айтылады. Қазірге дейін, қазір және бұдан кейінгі уақыт па? Ия, дұрыс. Оларды өткен шақ, осы шақ, келер шақ деп атайды. Түсіндім, мына жерде бұған дейін орындалған әрекеттер өткен шақта жазылған. Мектепте сабақта болдым. Ағылшын тілінен қосымша сабаққа қатыстым. Бассейнде жүздім. Мына қатарда дәл қазір не істеп жатқаным осы шақта жазылған. Қазір математикадан есеп шығарып жатырмын. Ал мына бағанда енді не істейтінім, яғни келер шақтағы әрекеттерім жоспарланған. Ертең кешке Викимен қыдырам. Екі күннен кейін Болатпен шахмат ойнайым. Демалыста данаға балықтар жайлайтып берем. Сіз осының бәріне қалай үлгересіз? Мен сабаққа дайындалсам, ойынға. Ойнасам, сабаққа дайындалуға уақыт жеткіз алмаймын. Маған етістіктің шақтары көмектесті. Күнделік жазу маған әрі өзіме есеп беруді, әрі уақытымды жоспарлауды үйретті. Осылай істесең, уақытты бәріне жеткізуге болады. Алақай, енді мен де солай істеймін. Қайталайық. Етістіктің шақтары. Етістіктер іс-әрекеттің жүзеге асу мезгілін білдіреді. Етістіктің үш шағы болады. Осы шақ, өткен шақ, келер шақ. Осы шақ етістіктері сөйлеп тұрған кездегі іс-әрекетті білдіреді. Мысалы, қазір математикадан есеп шығарып жатырмын. Өткен шақ іс-әрекеттің бұрын болып кеткені білдіреді. Мысалы, мектепте сабақта болдым. Ағылшын тілінен қосымша сабаққа қатыстым. Бассейнде жүздім. Келер шақ іс-әрекеттің алдағы уақытта болатынын білдіреді. Мысалы, ертең кешке Викимен қыдырамын. Екі күннен кейін
Болатпен шахмат ойнаймын. Демалыста Данаға балықтар жайлы айтып беремін. Ендеше оқушылар жазылым тапсырмасын орындайық. Бірінші жаттығу жерді қоршаған бүкіл дүние ғарыш деп аталады. Ерте заманнан бастап ғалымдар ғарышты зерттеп отырады. Ғарышқа тіршілік иелерін ұшыра бастады. Дескрипторы. Сөйлемдерді қатесіз жазып, етістіктерді табады. Етістіктердің қандай мезгілдік ұғымда жұмсалғанын анықтайды. Ал ендеше, жазба жұмысын бастаймыз. Жарайсың. Сөйлемдерді қатесіз көшіріп жазсаң, келесі тапсырмаға көшейік. Етістіктердің қандай мезгілдік ұғымда жұмсалғанын анықта. Өткен шақ, осы шақ, келер шақ. Тиісті етістікті шағына сәйкестендір. Ұшыра бастады. Өткен шақ. Отырады. Келер шақ. Аталады. Осы шақ. Өте жақсы. Сен бұл тапсырманы өте жақсы орындай алды. Үшінші жаттығу. Жұмбақты оқып шешуін тап. Аспанда бір алып құс. Ызғып ұшып барады. Қарап тұрсаң ғажайып, соңында із қалады. Бұл не оқушылар? Әрине, зымыран. Етістікті тауып, қай шақта тұрғанын байқа. Етістік ұшып барады. Қалады. Ендеше өзіңнің жауабыңды тексер. Қалады өткен шақ, ұшып барады осы шақ. Өте жақсы. Келесі тапсырма. Төртінші жаттығу. Жаңылтпашты жатқа жаз. Жаңылтпашты тез жаңылмай айтып көр. Ғарышкер ұшты ғарышқа, ғарышқа ұшты ғарышкер. Айтшы ғарыш алыспа. Қайтала. Жаңылтпашты жаңылмай айту қолыңнан келді ме? Ендеше, қатесіз жаз, каллиграфиялық нормаларды сақта, етістіктің астынсыз, қай шақта тұрғанын тап. Жарайсың. Бесінші жаттығу, сәйкестендіру тесті. Төмендегі жұрнақтар мен көмекші сөздердің қай шақта қатысты екенін тап. Ып, іп, п, отыр, тұр, жүр, жатыр. Өз жауабыңды тексер. Әрине, осы шақ. Мақ-мек, бақ-бек, пақ-бек, шы-ші, еді, емес. Өз жауабыңды тексер. Дұрыс айтасың, келер шақ. Ып-іп-п, ды-ді, ты-ті, ған-ген, қан-кен, атын-етін, еді-екен. Әрине, өткен шақ. Жарайсың, саған бүгінгі тапсырмалар еш қиындықсыз болды. Жарайсың, бүгінгі тақырыпта қаншалықты меңгергеніңді таңба қою арқылы белгіле. Тыңдалған материал бойынша тірек сөздерді белгіле алдың ба? Етістіктің шақ түрлерін анықтай алдың ба? Ендеше, өзіңнің біліміңді бағалай ғой. Үйге тапсырма. 80-ші бет, 6-шы жаттығуды орындау. Тірек сөздерді пайдаланып, қазақ ғарышкерлері тақырыбында мақалалар құрап жаз. Сау бол!